Сәлем баршаңызға, қалдарыңыз қалай? Бүгінгі видеомда мен сіздерге шаштың түсін бірден тоқтататын өте оңай керемет әдіспен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Ол үшін бізге сарымсақ қажет, яғни чеснок. Чесноктан жарты киласы жеткілікті. Чесноктың барлығын ашып, жуып, мясорубканың майда көзінен өткіземіз, болмаса блендермен майдалап аламыз. Сөйтіп, жаңағы майдаланған чесногымызды шашымыздың түптеріне әбден жағып шығамыз. Түгелдей қалдырмай жағып шығамыз да. Шашымызды буып, сыртынан салафан кигізіп, сыртынан орамал тағып 20 минут ұстаймыз. Одан ары ұстауға болмайды, себебі шаштың түбінде терлерді күйдіріп жіберуі мүмкін. Мен бұл әдісті неге бөлісіп жатырмын? Себебі босанғаннан кейін мен шашым өте қатты түсті, түбі жұмсарып, шашым қатты түсетін болды. Сол кезде мен осы чеснокпен масканы жасап көрдім. Өте керемет көмектесті. Сондықтан мен сіздермен бөліскенді жөн көрдім. Чеснок маскасын бір айда бірақ рет жасаймыз, болды. Егер де шашымыз қатты түсіп жатса, бір айда бір рет жасаған соң шашыңыздың түскені, егер тоқтамай жатса, онда келесі айды тағы бір рет жасайсыздар. Оны көп жасауға болмайды. Бір рет жасасаңыздар жеткілікті. Мен бір рет жасадым бұл масканы. Сол маскадан кейін шашым түскені тоқтап, және де шашым өте тез өсті. Бұл әсерді байқағаннан кейін мен сіздермен бөлісуді жөн көріп отырмын. Енді бұл чесноктың маскасынан кейін шашыңыздан чесноктың иісі шығып тұратын болады. Ол қалыпты жағдай, бірақ ол иіс бір екі аптадан кейін өзі кетіп қалады. Енді кейбір адамдар болады, иісін ұнатпай жасамауы мүмкін. Бірақ менің өз ойым, ол чесноктың иісіне қарағанда шаштың түспеуі маңыздырақ деп ойлаймын. Сондықтан мен чесноктың иісіне қарамай жасадым. Себебі өте керемет әсер болды. Шашымның түптері қатайып, түскені қойып, тоқтап, және өте тез өсті. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Егер де жасап көрген болсаңыздар, комментарияға бөлісіп, видеоға лайк басып, каналыма жазылып кетіңіздер. Алдағы уақытта сіздермен осындай оңай әдістермен, пайдалы кеңестермен бөлісетін боламын. Сіздермен бірге болған мақпал.